Мектеп үлкен білім ордасы, үлкен тарих, үлкен шежіре. Тарихыңды білу, зерделеу, болашаққа өшпес мұра. Мектеп тарихы туралы дәйектер мен деректерге жүгінсем, 1923 жылы Шұбартау, Дағанды болыстары біріктіріліп, Шұбартау ауданы шаңырақ көтереді. Ауданның құрылуына байланысты мектептің іргетасы 1923 жылы қаланып, программалық оқуға негізделген бастауыш мектеп ашылады. 1928 жылы 7 жылдық жұмысшы жастар мектебі құрылады. 1935-37 жылдары Бақанас орта мектебі ашылады. 1939 жылы мектепке Киров есімі беріледі. 1993 жылдан бастап мектебіміз номер 1-ші Қазақ орта мектебі Қазақстан Республикасы үкіметінің 2006 жылғы 9 тамыздағы номер 753 қаулысымен Қостанқұл Меңаяқұлы атындағы орта мектеп. 2013 жылдан бері Қостанқұл Меңаяқұлы атындағы жалпы білім беретін орта мектеп коммуналдық мемлекеттік мекемесі деп аталып, жемісті жұмыс жасап келеді. 100 жылдық тарихы бар мектебімізден сөз өрнегін оймақтап, жырдан кесте тіккен ақын жазушыларымыз да, ән өрнегін айшықтаған сазгер күйшілеріміз де, аты аңызға айналған ғалымдарымыз да шыққан. Осы мектептен ұялап ұшқан кейбір атақты тұлғаларға тоқтала кетейік. Филология ғылымдарының докторы, Қазақстанның халық жазушысы, әдебиеттанушы, тарихшы, өнертанушы Мұхтар Мағауин. Көрнекті ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Мұқағали Мақатаев атындағы сыйлықтардың лауреаты, Парасат орденінің иегері, Несіпбек Айтұлы. Тарих ғылымдарының докторы, профессор, Қырғызстан тарихшылар ассоциациясының құрметті мүшесі, Жанзақ Қасымбаев. Техника ғылымдарының докторы, құрмет медалінің иегері, Қазақстан Республикасының құрметті байланысшысы, Бекен Кемелбеков. Физика, математика ғылымдарының доценті, ұлағатты ұстаз Жеңіс Өмірбеков. Сыр және қазақ сыр халық ағарту ісінің озаты, Қазақстан Республикасының озық қызметкері, тәуелсіздіктің 10 жылдығына байланысты Астана мерекелік медалінің иегері, Аягөз ауданының құрметті азаматы, ардагер ұстаз Сейхімбаев Ырғызбай Әзімбайұлы. Медицина ғылымының докторы Еділ Даданбаев. Қазақстан даңқы орденінің Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін және Екібастұз қаласының дамуына қосқан үлесі үшін төс белгісінің иегері Аубакірова Балима Күленбекқызы. Әнші Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері Гүлғайша Аубакірова. Мектеп түлегі тұрақты мектеп демеушісі Өмірбек Саят Жеңісұлы. Мектеп түлегі ақпараттық қауіпсіздік жүйелері білім беру бағдарламасы бойынша философия докторы Болатбек Милана Асланбекқызы. Дзюдодан спорт шебері Құрманов Еркебұлан Мұратұлы және тағы да басқалар. Бір ғасырлық тарихы бар тағылым негізі мен тәрбие мекені болған мектебіме тәуелсіз еліміздің ғылымын, өнерін, мәдениетін өркендетуде еңбек сіңірген қайраткерлер шыққан мектебімізге виртуалды саяхат жасайық. Әрине, болашаққа деген үлкен қадамдардың барлығы осы мектеп табалдырығынан, осы дәліздерден, сыныптардан басталады. Кіреберіс дәлізде киім шешілетін алқа орналасқан. Бұл жерде оқушылар кездесіп, әңгімелесіп, жаңалықтармен бөліседі. Ал ата-аналар сабақтан балаларын күтіп алады. Мектебіміздің мақтанышы асханамыз жарық, өте таза, әдемі безендірілген.
Бұл оқушыларымыздың тағы да бір кездесетін сүйікті орындарының бірі. Күнделікті мәзір бойынша түрлі дәмді тағамдар әзірленеді. Ұстаз мектептің айнасы дегендей, біздің мектепте ұстаздар үшін барлық жағдай жасалған. Келесі бөлме ұстаздар бөлмесі. Бұл бөлмеде ұстаздарымыз сабақтан тыс уақытта жеке шығармашылықтармен айналысады. Мектепті көгалдандыруды дамыту үшін жеке оранжереялық бөлме қарастырылған. Бұл бөлмеде түрлі гүлдер мен өсімдіктерді тамашалауға болады. Болашақтың негізі денсаулығы мықты ұрпақ. Сондықтан да спортқа бізде екі зал қарастырылған, үлкен және кіші. Дәл осы жерде оқушылар денсаулықтарын жақсартып, спорттық бейімдерін арттырады. Онымен қоса бірнеше спорт түрінен үйірмелер жұмыс жасайды. Олардың ең жоғары деңгейдегісі қазақша күрес. Болашақ чемпиондардың жаттығулары үшін барлық жағдай жасалған. Берілген мүмкіндіктерді өте тиімді пайдаланып, біздің оқушыларымыз, жас балуандарымыз қазіргі таңда түрлі аудандық деңгейдегі чемпиондар атанып жүр. Оқушыларымыз тек қана спортпен айналыспай, өнерді де жоғары бағалайды. Би залында оқушыларымыз билеп қана қоймай, түрлі ойлармен бөлісіп, энергияларын арттырады. Осы алаңда дайындық жасап, оқушыларымыз аудандық, облыстық деңгейде жүлделі нәтижелерге қол жеткізіп жүр. Болашақта көптеген шараның ізбасарлары шығатыны айқын. Мектебіміздің оркестрі мен хоры ол жеке мақтанышымыз. Оқушыларымыздың барлығы ән айтып, күй тартып, би билегенді жақсы көреді. Сол өнерлерін арттыру үшін үйірмелерге белсене қатысады. Және барлығы өнерлерін осы киелі сахна төрінде көрсетуге ұмтылады. Білім мен еңбек егіз. Сондықтан да еңбекке баулу сабағына бізде екі сынып қарастырылған. Қыз балаларға және ер балаларға. Екі сыныпта сабақ процесіне қажетті барлық құрал жабдықтармен жабдықталған. Атап айтар мақтанышымыздың бірі ол автоісі. Яғни түлектеріміз мектеп бітіргеннен кейін көлік жүргізу куәлігін алуға толық мүмкіндіктері бар. Пәнді жүргізуде теориялық және практикалық сабақтар жеке сыныптарда өткізіледі. Онымен қоса ауыл сыртында мектепке қарасты автодром орналасқан. Бала денсаулығын алға қою мақсатында мектепте жеке медициналық бөлме қарастырылған. Бұл жерде оқушыларға алғашқы көмек көрсетіледі. Заман талабына сай робототехникалық кабинетте орналасқан. Бұл сыныпта оқушылар роботтар құрайды, түрлі 3D модельдер жасайды, IT саласы бойынша білімдерін арттырады. Бүгінгі таңда мектепте 3 мұражай жұмыс жасайды. Олар еңбек даңқ мұражайы, жауынгерлік мұражай, өлкетану мұражайы. Еңбек даңқ мұражайында түрлі атақты ғалымдар, профессорлар, осы ауылға еңбек сіңірген қайраткерлер және де тағы да басқа адамдар туралы толық мәліметтер жазылып ілінген. Келесі мұражай өлкетану мұражайы. Бұл мұражайда осы Шұбартау ауданынан табылған көне ескі жәдігерлер қойылған.
Үшінші мұражай – жауынгерлік мұражайы. Бұл мұражайда соғыс ардагерлер туралы ақпараттар, және де сол соғыс кезінде пайдаланылған қарулар, ескі құрал-жабдықтар қойылған. Келесі біздің мектебіміздің кітапханасы. Біздің кітапханамыз түрлі оқулықтарға толы, және де жыл сайын жаңартылып отырады. Оқушылардың бос уақытын кітапханада өткізіп, кітап оқуына толық мүмкіндік жасалған. Бұл біздің қабылдау бөлмесі. Одан әрі қазіргі мектеп директоры Сихымбаева Гүлнұр Ырғызбаеваның жұмыс бөлмесі. Егеменді еліміздің болашақ ұрпақтары бойында ұлттық тәрбие мен рухани білімді қалыптастыруда жеткен жетістіктеріміз 2018-2020 жылдары 2 жыл қатарынан үздік ауыл мектебі, 2019-2021-2022 жылдары 3 жыл қатарынан үздік ауыл мектебі ауласы, 2020 жылы республикалық үздік білім беру ұйымы байқауының аудандық кезеңіне қатысып 2-ші орын, 2021 жылы облыстық орта білім беретін үздік ұйым жарысының аудандық кезеңінде 3-ші орын еленіп, марапатталды. 2021 жыл үздік оқу жетістіктері сертификатын еленді. 100 жылдық тарихы бар Оспанқұл Меңаяқұл атындағы жалпы орта білім беретін коммуналдық мемлекеттік мекемесінің тағылымды тарихы мен жемісті бүгінін саралай келе, теңіздей терең біліммен, жоғары рухани құндылықтармен болашаққа нық қадам басайық.